Hello everybody. Бүгін біз сіздермен топикті оқимыз. Мен сіздерге атақты адамның топигін алдым, биографиясын оқып аударамыз, жаңа сөздерді үйренеміз және фразаларды үйренеміз. Кеттік. Today we talk about Angelina Jolie. Angelina Jolie is an American actress, filmmaker and a humanitarian. Angelina Jolie ол американдық актриса, filmmaker, режиссер and a humanitarian, гуманитарлық көмекпен айналысады. Angelina was born on the 4th of June 1975 into the family of the famous American actor Jon Voight and French-Canadian actress Marceline Bertrand. Angelina was born туылды on the 4th of June июньде 1975 жылы екіге бөліп айтамыз, 1975 into the family деген отбасында. Қандай отбасында? Of the famous атақты американдық актер Джон Войт, француздық және канадалық actress Марселин Бертранд дейді. Яғни атақты адамдардың отбасында дүниеге келіпті Анджелина Джоли. Angelina has an older brother, James Haven. Angelina has бар an older үлкен brother ағасы James Haven дейді. Анджелинаның үлкен ағасы бар James Haven. Jolie's parents divorced in 1976. Jolie'дің апостроф эстер өйткені притяжательный местоимением білдіреді. Кімнің? Jolie'дің parents ата-анасы дейді. Divorced дегеніміз ажырасты. In 1976 жылы. Her mother with year-old Angelina and her brother moved to New York City. Оның мамасы дейді, her оның mother мамасы with year-old Angelina, бір жастағы Angelina мен дейді, and her brother, және оның ағасымен moved дегеніміз көшті to New York City, Нью-Йорк қаласына. Her mother had to abandon her dreams of a successful acting career and devote all her time to raising her children. Her оның mother мамасы had to мәжбүр болды abandon тастап кетуге her dreams өзінің армандарын, қандай армандарын? Successful acting career дейді. Яғни сәтті актерлық мансабын тастап кетуге мәжбүр болды дейді. And және devote дегеніміз арнады. All her time өзінің барлық уақытын to raising дегеніміз бағу, өсіру. Her children өзінің балаларын. Ол барлық өзінің уақытын балаларын өсіруге, бағуға арнады. Devote арнады. She often took them to the movies, which woke Jolie's interest in acting. She will often жиі took апарды them оларды to the movies киноларға, оларды жиі киноларға апарды, which который woke Jolie's interest in acting дейді. Jolie'дің қызығушылығын тудырды актерлыққа деген. Woke дегеніміз тудыру, interest қызығушылығын, in acting актерлыққа. When Angelina was 11 years old, Angelina болды 11 жас кезінде дейді. The family
returned to Los Angeles. Отбасы returned дегеніміз қайтып келді Лос-Анджелес қаласына. There, Julie studied for 2 years at the Lee Strasberg Film School, as well as Beverly Hills High School. There, онда, ол жерде, Julie studied оқыды for 2 years, 2 жыл оқыды дейді, at the Lee Strasberg Film School. Осындай кино мектебінде оқыпты 2 жыл. Сонымен қатар, as well as Beverly Hills жоғары мектебінде оқыпты. Angelina was not the only student with acting ambitions in her high school. Мектепте тек Анджелина ғана болған жоқ дейді, актерлық мансапты армандаған. She always felt like an outsider because of her unusual appearance. Ол үнемі felt өзінің сезінді, қалай сезінді, like an outsider дейді, бір түрлі сезінді дейді. Онша емес сезінді, өйткені дейді, because of her unusual appearance. Unusual дегеніміз ерекше бет келбеті. Өзінің ерекше бет келбетінің кесірінен ол өзінің бір түрлі сезінді дейді. Сіздерге ұнаған болса, лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, ең бастысы подписаться етіңіздер. Goodbye.